Şırayla yazın tamızında Akkulu Audanı'nın köpten kütken karbızları da pisip kaldı. Jergilte şaruvalar jıldan jılga kökünüs pen jemisterdi ösürüdün jana tersilderin taup jatır. Budan önüm kölümü de artuda. Tilşimiz Mölder Kurumbay egin alkabına barıp, sırtı katı, işi tätti jemistin dämin tatıp geldi. Tarih beterine üngülsek, Pavlodar oblısındağı en alğashkı karbızlar, sonu 2-ci Nikolay Patşanın uaqtında ösirile bastağan, yani mına jerden karbız, menin sol jağımda ornalaskan Yamışev aulınan tuz, 2-ci Nikolay'dın özine tikeli tasmaldanıp oturgan eken. Kazirgi uaqtta bul karbızlar Pavlodar oblısının jeke brendine aynalıp ketken. Mäselen, mınday karbızlar şilde ayının ortasından bastap pise bastaydı, jäne de атап өтері оңтүстік өңірлерге қарағанда Аққулы ауданының қарбыздары сапасы жағынан өте жоғары және дәмі де тап-тамаша. Биылғы жылы Аққулы ауданында 2000-нан астам гектар жерге бақша дақылдары отырғызылған. Жер қойнауына агрономдар қауын қарбыздың 20-дан астам түрінің дәнін сепкен. Өнім әлі жиналып болған жоқ, негізгі жұмыс әлі алда. Қарбыз Павлодар нарығына ғана емес, көршілес Ресейге тіпті оңтүстік өңірлерге де жөнелтіледі. Піскенде бұл кіші сәл ағарады, темный зеленый болмайды. Мына жерде міне мына жапырақ қурайды. Мынау центральный міне шығып тұрған. Сосын мына жерде пестик бар, лепесток бар, екеуі қурайды. Үшеуі қураса, бұл пісіп тұр дайын деген сөз, иә. Мынау сынық болады өзі, иә. Оны мына жинайтын адамдар біледі бәрі. Соны таңдап жинайды. Басқалар өсе береді, ары қарай поливать ете береміз. Өлшемі қандай көлемге дейін болады? Budar yanda 15-20 kilogram aşkın barat yanda üstüne versin. Yani palif toktatkandan giyindi, karbızın ışındığı kadar biyolojik proses toktamay elcürür. Toktamay, toktamay, o özün yanda, уже мне palif ol olayt, мне жамбыр жок, знаем, мен уже псу керек, уже нету керек, сосын, я, ол, я, су бармағасын, о пысатта, уже оны рынка апаруға болады, я. Жалпы Аққулы ауданы толқынды жазық жерлерден тұрады. Тұзды көлдер саны өте көп, құмайт және құмды жер қарбызды өсіруге жаратылғандай. Оған қоса мамандар кейінгі жылдары тамшылатып суару әдісін қолданып келеді. Енді капельный орошениемен 3 жыл шұғылданып отырмыз. Биыл міне 3-ші жыл. Ну, ұнайды маған. Мына көп жерді жыртпайсың. Мына 15 гектар мен салдым. Қарбыз, қауын, помидор, әгіршік, баклажан. Бұрын жай суармалы, суармайтын жерде біз 50 гектарға салушы едік бұны. Қазір мен мына 15 гектардан 50 гектардан алатын өнімді аламын. Биылғы жылы Аққулы ауданында бақша дақылдарын өсіретін 9 кәсіпкер тамшылатып суару әдісіне көшкен. Ал суарылмайтын алқаптардағы қарбыздар қыркүйек айының ортасында пісіп жетпек. Мөлдір Құрымбай, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат, Аққулы ауданынан.